Майлгиян, Маңғыстаудың мәртебелі тұрғындары мен меймандары, қайырлы кеш, төл арнаның тікелей эфирінде әдеттегідей мәміле хабары. Қымбатты көрермендер, бұл бағдарлама қоғамдағы өзекті мәселелерді көтеріп, дәл сол проблемаларға тұшымды жауап беруді көздейді. Бүгінгі біздің қозғайтын тақырыбымыз ертеңгі зейнетақының бүгінгі пайдасы қалай деп аталады. Студиямызға дәл осы тақырып бойынша жауап беруге келген спикерлер бар. Оның құрамында отбасы банк мүшесі, сондай-ақ заңгер, облыстық қоғамдық кеңес мүшесі. Студиямызға қош келдіңіздер, құрметті мырзалар. Сондай-ақ біздің 4-ші мінберіміз дәл қазір өкінішке қарай бос тұр. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының өңірдегі өкілдігі келіп тұруы тиіс еді, алайда белгілі себептеріне байланысты эфирге келе алмайтынын айтты. Десек те алда уақытымыз бар, келіп қалар деп үміттенеміз. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев 2019 жылғы 42-тегі жолдауында үкіметке жыл соңына дейін жұмыс істейтін азаматтардың зейнетақы жинақтарының мақсатты түрде, яғни баспана сатып алу не білім алуға пайдалану мәселесін пысықтауды тапсырған еді. Арада бір жыл өткеннен кейін 2020 жылдың 1-ші қыркүйегінде президент 2021 жылы бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының 700 мың салымшысы өз жинағының бір бөлігін тұрғын үй алуға, емделуге жұмсап, не басқарушы компаниялардың иелігіне бере алатынына тоқталып, үкіметке ұлттық банкпен бірлесіп, осы жылдың соңына дейін дайындық жұмыстарын жүргізуді тапсырған болатын. Я, бұл міндет араға бір жарым жыл өткеннен кейін күшіне енді. Қазақстан Республикасы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі зейнетақы жинағының бір бөлігін мақсатты пайдалану ережесін бекітті. Сонымен жаңа жүйеге сәйкес бір жолғы зейнетақы төлемдерін қандай мақсатта жұмсай аламыз? Арнайы сюжет әзірленгенде тәріптесіміз ендеше зер Халықтың көкейінде жүрген көп сауалдың жауабы белгілі болды. Тұрғын үй жағдайын жақсартуға қаржылаудың негізгі тетіктері жарияланды. Жасы мен табысына сай зейнетақы жинағынан ақшасын ала алатын 700 мыңнан астам қазақстандық қаржыны мына мақсаттарда пайдалана алады. Ипотеканы ішінара немесе толық өтеу, бастапқы немесе екінші нарықтан ипотекасы үй сатып алу үшін отбасы банкінен заем алу, тұрғын үйін сатып алу, жөндеу, құрылыс және де жер телімін сатып алу үшін ипотека бойынша бастапқы жарна үшін қолдану, тұрғын үй құрылысы бағдарламалары және дағдарысқа қарсы бағдарламалары аясында ұсынылған сатып алу мен жалдау шарты бойынша берешекті ішінара немесе толық өтеу, жеке тұрғын үй салу үшін отбасы банкісінде ипотекалық қарызды қайта қаржыландыру. Жинақта қалуы тиіс шекті сомадан асқан қаражатты азаматтың өзі немесе жұбайы, сондай-ақ туыстары пайдалана алады. Ол үшін арнайы шот ашыладыра өтініш беріледі. Тұрғын үй жағдайын жақсартуға арналған жинақ қаражатын ережеде белгіленген әртүрлі мақсатта шектеусіз рет пайдалануға болады. Салымшылар 13-ші қаңтардан бастап онлайн режимде шот ашуды бастап кетті. Бүгінде 60 мыңға жуық қазақстандық жеке шотын ашқан. Олай болса, тақырып белгілі, шама шарқыңызша жауап күтеміз. Алдымен отбасы банкі акционерлік қоғамы облыстық филиалының бөлім маманы Айдын Мырза, өзіңізге алғашқы сауалды жолдағым келеді. Енді отбасы банкі бұл жүйеде, бұл бағдарламада басты оператор саналады ғой. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры отбасы банкінен бөлек тағы бірнеше екінші деңгейлі банктермен келісім шарт жасасқан екен. Енді 4 күн бұрын барша қазақстандықтар жасына байланысты шектік сомасын біліп, сол сомаға соманы толығымен үй аламын деп баспана іздеп кеткенсің айда. Бұл дұрыс па? Көпшілік біле бермейтін тағы қандай талаптар бар? Осыдан бастасақ. Жалпылама айтып отқан мағлұматтарыңыз өте дұрыс, орынды, бірақ баспананы іздеуге кеткен жай жоқ, өйткені әркімнің осы уақытқа дейінгі зейнетақы қорындағы жиналған төлемдері жиналғанына байланысты, өзінің қажеттілікке байланысты жұмсалғалы жатыр. Мысалға, қазір таңда жалпылама мақсаттар манағыдай бейнероликте көргендей, егер де белгілі бір екінші дәрежелі банктарда ипотекалық несиелер болған жағдайда соларды толықтай немесе ішінара өте алатын, өтеуге болады,
сонда жағдай тұрып тұрса азаматтарымызда, еліміздің азаматтарымызда, немесе белгілі бір банктардағы ипотекалық несиені отбасы банкта рефинансирование жасауға болады. Одан бөлек ипотекаға рәсімдеуге болады. Егер де жаңағындай зейнетақы қорындағы қаражаты жеткіліксіз болған жағдайда толықтай сразу осы моментте үйді алып алуға жеткіліксіз болса, ипотекаға үйді алуға болады. Немесе жеткіліксіз болған жағдайда манағы айтып кеткендей ол қаражатты, ол жина, ол сомасын алғашқы жарна есебінде ипотекада үй алуға болады дегендей. Одан бөлек жердің жерге жерді сатып алған жағдайда үй салуға да рұқсат беріледі. Және жер үйді толықтай жер үйдің өзінде алуға болады. Жалпы осындай мақсаттармен жағдай туған жағдайлар жағдайларға байланысты халқымыз алып атқан жағдай жайы бар. Енді қысқа қайырып механизмін түсіндіріп өтсеңіз. Алдымен электронды сайт жаңадан іске қосылды. Сол сайтқа электронды түрде өтініш береді. Әрі қарай? Ең алдымен олардың бастапқы өтінім берудің алдында оларда міндетті түрде іске жарамды ЭЦП қолтаңбалар болу қажет. Болған жағдайда одан кейін отбасы банкта арнайы шот аштыру керек болады. Специальный счет дейміз. Осы екі бөлімді орындаған жағдайда олар 23 қаңтар айынан бастап, мана сіз айтқандай, онлайн платформа іске қосылды, сол платформа арқылы өтінімдерін беріп бастаған болатын. Мана сіз айтқандай, қазіргі таңда осы 18 сағат бұрын 22300-ге жуық адам қазіргі таңда мақұлдауын алып отыр. Облыс бойынша, иә? Еліміз бойынша. Еліміз бойынша. Иә. 22300 адам мақұлдауын алып отыр, одобрениесін яғни. Жалпы енді ел бойынша жоспар 700-ден астам салымшы бар ғой енді. Маңғыстау облысы бойынша 64 мыңнан асады екен. Демек, 18 сағат бұрынғы нәтиже бойынша 23 мыңнан астам салымшының өтінімі мақұлданды. Дұрыс айтасыз. Жақсы, енді мынаған келейікші, Айдын Мырза. Мәселен, жас шамасына байланысты қаржыны белгілеп берді. Мәселен, ең төменгі жас мөлшері мына жақта 20 жаста лайық. 20 жастың шектік мөлшері 1 миллион 710 мың теңге болу керек екен. 20 жасар жігіттің шотында 1 миллион 750 мың теңге бар дейік. Демек, ол азамат 1 миллион 710 мың теңгенің барлығын алам деп дәмеленеді. Бұл дұрыс емес қой? Иә, дұрыс дейсіз. Себебі өзінің пороговый, өзінің значимости бар, яғни ол 20 жасында сол манағы сіздің айтып кеткен сома бар ғой, соның үстіндегі ғана жиналған қаражатты ғана ала алады, төлемдерін ғана ала алады деген мағына. Шектік сома қосылады үстіне. Иә, дұрыс айтасыз. Жақсы, сондай ақ студиямызда облыстық қоғамдық кеңес мүшесі Жәнібек Қожық тұр. Жәнібек Мырза, енді бұл заң күшіне еніп кетті. Енді өзіңіз естідіңіз, 23 мыңнан астам ел азаматтарының өтінімі мақұлданыпты. Енді оған белсенісі ретінде бұл мәселені өзіңіз зерттеп көрдіңіз бе бұл заң аясын? Қандай пікір білдіңіз? Әрине, халықтың өзінің ақадал еңбегін, өзінің табысының бір бөлігін халыққа қайтарғаны өте дұрыс. Оны әрине қолдаймын. 700 мың адам дейді, ол әрине оның жалақысы жоғары адамдар. Былай айтқанда, еңбекке жарамды адамдардың бір 10% сондай адам. Бірақ еңбекке жарамды адамдардың сол 90% бұл жеңілдіктерге ала алмайды. Бірақ оларға бір пайдалы да зиянды жақтар бар. Пайдалысы сол жағдайы жеткен адамдар олар өздеріне тиісті мүмкіндіктер алады. Мәселен, үй. Мен жалақым 500 мың болып отса, премияға дейін 1 миллион теңге алып жүретін болсам, 98 жылдан бастап мен жоғары жағдайда тұрсам, қазір менің шотымда 35 миллион теңге тұратын болса, мен 350 миллион теңге мен пайда тапқан болам. Оның 10% ғана жаңандай, 35 миллион. Ондай адам бұрында үй алды. Бұрында үйін жөндетті. Денсаулығында қарай алады. Бұрында бар. Енді әрине ол адамдарда қолдаймыз, оларында алған дұрыс, біз қызғанбаймыз. Бірақ мәселен бір екінші жағы бар. Соның бәрін үй алуға, үйді жөндетуге десе, онда
Мәселен, қазір Ақтауда үйдің бағасы бір 15 миллион болады десек, 15 миллион болады десек, қазірдің өзінде сол 30%-ға дейін, 35%-ға дейін көтеріліп кетті деп жатыр. Алмай тұрып. Себебі Маңғыстау облысында Ақтауда бір 1000 үй сатылады деп қояйық, жарнамада тұрған. Маңғыстау облысында 50-60 мың адамның мүмкіндігі жетеді. Не алуға, мәселен. Онда манағы үйге алуға бәсеке болады. Үй таппай қалады. Оның екі-үш мақсаты бар. Не үй алуың керек, не үйді жөндетуің керек, не сенің банктегі үй алған несиелерін жабуың керек, не болашақта денсаулығыңды емдетуің керек деген бір шарттар бар. Соның 4-5 шарттан артық сен ол ақшаны ала алмайсың. Ала алмасаң, онда кейінге қалады. Сосын үй маған қажет пе, қажет емес пе, мен ол үйді алып қалуға тырысам. Сол уақытта қарапайым кез келген адамда бұрынғы 10 миллион теңгеге сатам деп отырған несін қазір айынып қалып, сол бағаны күтіп отыр. Ертең үй алғанда бағасын білмеймін, қазір тоқтатып қойып отыр. Үй алғанда ол 20 миллион бола ма, 30 миллион бола ма, мен соған сатам деп қазір. Себебі сұраныс жоғарылайды. Сұраныс жоғарылайды. Сол уақытта кім зиян көреді? Сол уақытта қоғамның қарапайым мұғалімдер, дәрігерлер, бюджет қызметкерлері, жас адамдар, жас семьялар бұрын алам деп жүрді. Олардың жалақысы 11-10 миллион, 5 миллион теңгенің үйлеріне жететін еді. Енді үйдің бағасы көтеріліп кеткеннен кейін нарықты үкімет оны ұстап тұра алмайды. Менің үйімді, жеке мүлкімді мынандай ақшаға сатпа деп айта алмайды. Бұл қоғамдағы үйдің мәселесін одан сайын қатқыла тапшылық, оған сайын зәрілік пайда болады. Сосын оны көрген құрылыс компаниялары да сол үйлерін бұрынғы салып қойған, бұрынғы ақшасын алып қойған үйлерінің өзінде қымбаттатуға мәжбүр. Енді су тегінге бергісілмейді. Бұл екінші жағынан. Үкімет болғаннан кейін мынандай жағдайларды ойлау керек еді. Әлде үкіметке кеш емес. Егер де 20 миллион, 30 миллион жалақысы бар дейік, неден үстінен түскен 98 жылдан біз жиналған. Сол азаматтарға сондай ақшаны беремін. Бірақ сен кәсіпкерлік аш. Жұмыссыз бір адамды, немесе екі адамды асатын болсаң, солар бизнес жоспарларын көрсетін болсаң, соны ашатын болсаң, біз сондайға береміз десе, онда Маңғыстаудың өзінде 10-20 мың жұмыс, жаңадан жұмыс орны ашылады. Біреу шаштараз ашуы мүмкін. Бүгін басқа бір нәрсе ашуы мүмкін. Міне осындай нәрсе болуы мүмкін. Мал алуы мүмкін. Халықтың жағдайы жақсарар еді. Трактор алуы мүмкін. Тракторды екі адам оны тракторға жұмысшы алуы мүмкін. Сол уақытта халықтың басқа адамдарға да онда елге ортақ пайдасы болар еді. Ал дәл мынаның жаңағы 10% ана халыққа пайдасы тиеді, бірақ 90% сол зиянын көреді. Демек, бір мәселені реттейміз деп, өзге де бірнеше мәселеме кездесіп қалуымыз мүмкін. Біздің билік жүйесі, біздің парламентте бірінші мәселені талқылап алып, ойланып алып, жеті өлшеп бір рет кесу керек еді. Біздікі бірінші заңды шығарып алады, мәселені қояды, содан кейін ел шу болып кеткеннен кейін, келі әсер болған кеткеннен кейін бар ойланады. Содан кейін барып жаңағы заңды қайта шығарылмайды, өзгерістер мен түзетулер енгізуге мәжбүр болады, немесе сол заңды қайтарып жатады. Қатат міне сондай қосымша заң шығарып жатады. Бұл мәселенді президент өте орынды айтты, себебі жыл жарым уақыт мүмкіндік жетеді, ақылдасуға болатын еді. Оның пайдалы және қоғамға зияны жақтан екеуін таразыға салу керек еді. Халыққа қандай пайдасы бар? Сонда мәселе шешілетін. Мысалы Маңғыстау жақсалса, мысалы басқа облыстарда ондай мүмкіндік алу шамалы болуы мүмкін. Себебі жағдайларына қарап. Жақсы, қазір әңгімені жалғастырамыз. Хабарласқан көрермен бар екен. Қабылдайық. Кеш жарық, эфирдесіз. Алло. Ассалаумағалейкум. Алло. Тікелей эфирдесіз, аға. Теледидардың дауысын азайтып, сауалыңызды қоя қойыңыз. Кеш жарық, эфирдесіз. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Менің сұрағым былай еді ғой, мына үкіметтің жасап отырған бағдарламасына келсеміз,
бұның бағдарламаларын шегі бар ма? Мысалға, 2020 жылы алып болу керек деген бір. Екінші, жаңа мысалға, қоғам белсендісі Қожық Мырза айтып отырғандай, үйдің мәселесі тапшы болады дейді. Сондықтан да неге Черновой вариантын қарамасқа? Мысалға, қанша үйлер дайын тұрған үйлер бар, техпаспорты шығарылмай тұрған. Сол үйлерде неге қалып қойсын басқа? Жақсы, рахмет хабарласқаныңызға. Енді алғашқы сауалы, бұл жүйенің белгілі бір шегі бар ма дейді? Рахмет, өте орынды сұрақ. Бұл бағдарлама, яғни жаңағы БЖЗ-қа зейнетақы қорындағы бөлінгелі жатырған төлемдердің уақыт мерзіміне байланысты ешқандай шектеу жоқ. Егер де осы уақытқа дейінгі жиналған сомаға сіз қазір ипотека болсын, немесе жеткілікті болса, лезде түрде қазірде үйді алуға алған жағдайда, сіз болашақта бір-екі жылдан кейін, мысал ретінде айтып отырмын, жиналған үстінен артық суманы қайта өзіңіздің үйіңізді баспананы жақсарту мақсатында тағы да жұмсауға болады деген мағына. Яғни уақыт бойынша ешқандай шектеу сізге болмайды. Биыл демек шектік мөлшер жетпей, келесі жылы жеткен жағдайда келесі жылда қол жеткізуге болады. Дұрыс айтасыз. Келді. Жақсы. Қымбат көрермен, тікелей эфирдеміз, студиямыздың байланыс телефоны 30-30-08-878-92 Ақтау қаласының коды. Сондай ақ WhatsApp қосымшасы онлайн режимде көрсетілген WhatsApp нөміріне қоңырау шалмай, хат жолдауларыңызды өтінеміз. Әрі қарай жалғастыралық, енді студиямызда заңгер Жанпейіс Назарғали. Жанпейіс Мырза, енді заңгер ретінде өзіңізге жаңағы сияқты хабарласқан тұрғынымыз секілді жұртшылық хабарласып, уәжін сауалдарын қойып жатыр ма? Қандай мәселе бар? Әрине, заң шықпастан бұрынды бұл көп халық елінің арасында пікірталас тудырған заң болды. Өйткені 2019 жылы президент Тоқаев Мырза айтқан кезде көпшілік қуанып қалды. Өйткені мына тұрғын үй қол жеткізе алмай жүрген қаншама жастарымыз бар. Сол кісілер айлы ақшамызды алатын болды, баспаналы боламыз деп бір қуаныш сезім болды. Бірақ былтыр 2020 жылы жаң алғас шығып қоғамдық талқылауға тасталған кезде көптеген ана жерде мәселелер пайда болды. Көп адам қол жетпейтіні белгілі болды. Өйткені қазіргі таңның өзінде әлеуметтік желіні шолып шыққанда мынадай мәліметтер бір айтып кетсем, Жәнібек ағаның айтқандарын қайталамай қояйын, соған бір статистикалық дерек есебінде 760 мың адам қол жеткізе алады деген ол арнай айтылған сан, өкіметтің ұсынған. Ал ұлттық статистика бюросының 2020 жылғы мәліметі бойынша бізде халық саны жұмыс жасайтын, яғни зейнетақы қорын төлеп тұрғандар 8 миллионға жуық адам бар екен. Бұл деген яғни біздің халықтың 10%-ына да жетпейді бұндай ақша алатын адамдар саны. 760 мың деген. Оның ішінде негізінен жаңағы жағдай жақсы алатындар негізі өнеркәсіп жұмсайтын адам, мұнайшылар, шахтерлар деген сияқты, Жәнібек ағаш атап өтіп кетті. Ал негізгі халық біздің қарапайым мұғалімдер, дәрігерлер, мемлекет қызметкерлер бұны қол жеткізе алмайды. Негізгі біздің көп қазіргі мұқтаж жандар осы азаматтар ғой. Мына адамдардың бұрыннан да олардың жағдайлары жақсы, үйлері бар. Бұны айтып отырған мұқтаждығы туа қоймайды дейсіз ғой. Әрине, мен қазіргі келіншегім осы қазір риэлторскийге несі бар, өзінің агенттігі сонымен айналысады. Осын қазіргі түсіп жатқан өтінімдердің 90% ауылдық жерлерден келіп жатқан мұнайшылар дейді. Жағдай бар кезде қаладан үйіліп тастайық дегендей. Екінші бір статистика, Қазақстанның біріккен риэлторлар қауымдастығы дейтін мекеме бар. Соның мәліметі бойынша 2020 жылмен салыстырғанда, 2020-дың қаңтары еліміз бойынша 15-20%-ке қымбаттаған үйдің бағасы. Ал Ақтау қаласы бойынша дейді 18-22% өскен дейді. Бұл енді бұрыннан үй алмай жүрген адамдар одан сайын қымбаттайтын қиындатып жіберді жағдайын. Сондықтан назарына көптеген плюс те бар, бірақ негізінен халық үшін минусы көп деп ойлаймын. Сөзіңіз аузыңызда, хабарласқан көрермен бар екен, қазір қабылдайық. Ұялы телефонмен хабарласып тұр екен, содан соң жалғастырамыз. Кеш жарық, тікелей эфирдесіз. Мен 2018 жыл. Жақсы, рахмет, байланыс үзіліп кетіпті. Десек те тағы да қоңырау шалыңыз, хабарласыңыз. Жалғастырайық. Жалғыз жаңағы президент Тоқаев Мырзаның жаңағы 2019-да президент болғаннан кейінгі жолдауында
айтылған мәселеме, мына заңның аясын қазір салыстырып қарасақ, көп алшақтық бар деп ойлаймын. Сәйкес келмейді. Былтыр қоғамдық талқылау болған кезде заңгерлер көп айтылды, мәселе көтерді. Неге мындай жастар шекте қояды? Көп адамдар жастар болған бәрі қол жеткізе алмайды. Әрі кетсе бір 500 аржа кетсе миллион теңге алар. Қалған үйін аржан қайдан алды ақшаны? Оны айналып келіп қайтан банкке береді. Мына адам қазір көп негізінен банктерге көп пайда түсінде отыр. Өйткені жетпейтін ақшасы қайдан алады? Барып жаңа екінші дәрежелі банктердің ипотека алады. Ол қайтадан халық кредитке кіргізінде отыр. Сондай шешілмеген мәселелер көп бұл жерде. Жақсы. Сондықтан заң күшіне еніп қойды. Дегенмен де Жәнібек айтқандай, әлі де кеш емес түзетулер енгізуге болады дегіңіз келеді. Әрине. Айтмырза, енді жоғарыда айтқандай, өзіңіз қызмет ететін отбасы банк, сондай екінші деңгейлі банктерде құзыреттілігіне кіріп, дәл осы оператор болып саналады екен. Қазіргі күні қанша шот ашылды? Қазіргі таңда өзіңіз мана айтқанда, еліміз бойынша менде тек қана ақпарат бар, 22 мың шот ашылды дейсіңіз бе? Иә. Ол ақпарат менде пока әзірше уақыт ол ақпарат менде жоқ. Саны көп пе? Саны өте көп. Облыс бойынша? Иә, саны көп. Және қандай мақсатта? Енді түрлі-түрлі мақсаттар бар. Мәселен, мен қолымда еліміз бойынша осыдан бірер күн бұрынғы статистика, жинақтың бір бөлігін алуға сол кезде 20 мыңнан астам адам ниет білдірген екен. Енді өтініш бергендердің басым бөлігі 48% ипотеканы жабуды қалаған екен. 17% керісінше ақшасын ипотека рәсімдеу үшін, яғни алғашқы жарна үшін жұмсаған екен. 13% туысын алып бергісі келсе, 3% жер үйдің құрылысын алмақ ойда. Өңірімізде де дәл солай ма? Соған жақындау деген ойдамыз. Жақсы. Көрермен бар екен, хабарласқан. Қабылдайық. Эфирдесіз, армысыз. Көрермен бар екен. Айта ойыңыз, қымбатты көрермен, сәлеметсіз бе? Саламат. Алло, саламат. Тыңдап тұрмыз. А мен бір сөзге зейнетақы қорыңызды тексердіңіз бе? Зейнет қорында анасы. Жақсы, рахмет. Енді байланыс тұрақтамай жатқан сияқты. Мұнайлы ауданының тұрғыны Бадыр ауылынан үй ала алам ба деген сауалын қойыпты. Редакторлар хабарлап жатыр. Енді бәлкім зейнетақы қорындағы шектік мөлшері жетіп тұрған болар. Енді бұл жерде қаланың үйі не жер үй деген жоқ қой. Иә, дұрыс айтасыз. Егер де жаңа зейнетақы қорындағы төлемдерді пайдаланып үйді алған жағдайда, бұл жерде оларға первички немесе вторички, яғни бірінші нарықтан немесе екінші нарықтан деп алуға болады деген шектеу жоқ. Өзінің азаматтың өзінің таңдаған нарықтағы өзінің жаңағы жаңадан салынған құрылыстарды, жаңа құрылыстарды үйлерді ала береді, немесе бұрыннан бері ескі екінші нарықтағы үйлерді ала береді. Оған қоса мана айтып кеткенде жер үйлерді ала береді. Сіз мана осының алдында жаңа ауыл аймақтан да үйді алуға бола ма деген сұрақ қойылды ғой. Оған да нақты жауап әрине алуға болады. Бірақ мына жерде мынандай сұрақ туындайды. Егер де мана айтып кеткенде зейнетақы қорындағы жиналған сумма полностью өтетін болса, таза жердің өзін алуға болмайды. Міндетті түрде онда кем дегенде сарай немесе времянка деп айтамыз ғой. Соның құжаты бар үй деп күйінде, сондай күйінде ғана алуға болады. Таза жердің өзін алуға болмайды. Немесе және де мынандай сұраққа келетін болсақ, жерді алған жердің өзін алуға бола ма дегенде, және де үй салуға бола ма? Егер де бізге обращаться ететін клиенттің өзінің атындағы жері болса, оған міндетті түрде сол жерде үй салуға болады. Жаңағы қаражаттарды пайдалана отырып, немесе жерді алар сәтте, сол сәтте де үйді салуға болады. Жақсы, жауабын алды деген ойдамыз. Тағы да көрермен бар екен, қабылдайық. Кеш жарық. Тікелей эфирдесіз, қымбатты көрермен. Алло. Ассалаумағалейкум. Алло. Тыңдап тұрмыз, айта беріңіз. Мен сұрағым мына миллион жарымдай ақшам бар еді, мына үйімді ремонттауға ақша керек еді. Ол соны алуға болмай ма? Мен кредит алып үйімді ремонттай алмаймын ғой. Мен жер үйде тұрамын өзім Қызылтөбеде. Жасы нешеде екен аға? Кредитті құдай қыл, қоғам белсенділері соларды қалай көтеріп жақсылап айтса екен деп сұрағым еді, сол еді ғой. Жасыңыз нешеде? Жасым 60-та. Жақсы, рахмет. Артық ақшасы болып тұрмын.
Алпыстағы тексерткен болып тұр. Жалпы онда мына сұраққа жауап берейін. Ремонтқа жөндеуге алуға бола ма дегенді. Егер де мысалға қаладағы үйге келетін болсақ, мана айтып кеткен сияқтымын да осы сұрақтың жауабына. Міндетті түрде үйді алған сәтте дополнительно қосымша егер де НПФ-тағы средства жеткілікті болатын болса, қосымша ремонтты да жөндеуге де алуға болады. Бірақ егер де сіздің қазіргі юридический хозяин бола отыра действующий үйлеріңіз бар ғой, бар үйлерге ремонтқа отдельно жайғанда ремонтқа алуға болмайды. Бірақ егер де осындай сәтте егер де жеткіліксіз болған жағдайда уступка деген, табыстау деген ұсыныс бар ғой, бұнда возможность бар. Яғни егер де қызығушылық тудыртпаса, жағдай тумаса, бұл жиналған бөлінетін сумманы пайдалануға ол өзінің манағы жақын туыстарына, яғни өзіне, жұбайына, бала шағасына, ата әжесіне, сосын жаңа полнородный, неполнородный дейді ғой, сол тумаластардың арасында бір-біріне ұсыныс табыстай алып, манағы бөлінген сумының көлемін, сомасын көбейтіп, үйді де алуға болады. Немесе қосымша ремонтты да сол сәтте жасауға мұрша бар негізінде. Жақсы, енді баспана қашанда өзекті мәселе ғой. Енді тұрғындар да дәл осы эфирді пайдаланып, өзінің көкейтесті сауалдарын қоюға асығып жатқан көзің жетіп тұр. Тағы да көрермен байланыста кезегін күтіп тұр екен. Қабылдайықшы, тікелей эфирдесіз. Алло, саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Менің деген жолдасым 55 жасқа толып отыр. Былтыр зейнетақы қорында ақшасын мынандай жеке жаңа сақтандыру компанияларына салып еді, Фридон деген. Біз енді содан мысалға біздің 11 миллиондай ақшамыз соған ауыстырып аудардық. Ал біз содан қалай аламыз мысалға? Кейін қарай мынаған аударуға бола ма? Сол жолын сұрайын деп едік қой. Қандай жол болар енді? Бізге де тиісті бола ма содан алуға? Мысалы біздің жинағанымыздан жоғары артығын. Хабарласқаныңызға. Енді бұл сұрақтың жауабына зейнетақы қорының өкілдері жауап беру керек болатын, иә? Дұрыс айтасыз. Өкінішке қарай енді сіз жолдаған сауалға әзірге жауап бере алмаймыз. Зейнетақы қорының өкілдерінің мінбері әзірге бос тұр. Эфиріміздің басталғанына біраз жарты сағаттай уақыт өтті. Енді жалғастыралық әрі қарай. Жиналған сома 10 миллион дейді, WhatsApp желісіне жазыпты. Жиналған сома 10 миллион, сол сомаға үй алып, ертесіне қайтып сатуыма бола ма дейді. Енді менің білуімше алып сатуға жол жоқ, 5 жыл ішіне дейін сол үйде тұру керек қой. Қысқаша жауап. Аха, бізге белгіленген тәртіп бойынша, механизм бойынша, егер де ақшасын алғалы жатырған азамат, егер де сол ақша жиналған төлем жеткілікті болса, полностью сатып алуға, иә, ешқандай ипотекаға ұрынбай, ол азамат жаңағы алынған пәтерді 5 жыл емес келесі күнде сатып жіберуіне рұқсат бар. Егер де мана қаражат жеткілікті болса, сразу сатып алуға. Ал егер де ол қаражат, жиналған қаражат жеткіліксіз болса, ол міндетті түрде қалай алады ол пәтерді? Ипотекаға ұрынып алады, дұрыс па? Егер де ипотека жолы бойынша алатын болса, олар сата алмайды. Мана айтқандай, сіз айтқанда сата алмайды. Демек 100% сомасын төлеп сатып алғанда ғана құқылы дейсіз. Иә. Тағы да көрермен бар екен. Қабылдайық. Армысыз. Қысқа нұсқа сауалыңыз болса жолдаңыз, жауап беріп көрейік. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Кеш жарық, айта қойыңыз, қандай сауалыңыз бар? Менің қаражатым үй алуға жетіп тұрады. Сол енді мен үй алған жағдайда документтерді қалай рәсімдеймін екен? Нотариуске баруым керек пе, или банкке баруым керек пе? Жақсы сауал. Жауап берейік қысқаша. Ол сіздің қай жолмен алуына тікелей байланысты, ол ипотека арқылы ала ма, немесе манағы айтқандай қаражаты жеткілікті болса сразу алады, иә? Ол кезде, ол сәтте жаңағы айтып кеткен онлайн порталымыз бар ғой. Онлайн порталда мен жалпылама түсіндіріп кетейін. Мына біздің өтінім жіберуші азаматымыз біріншіден порталға кірген кезде ЭЦП арқылы регистрациясын жасайтын болады. Жасап болғаннан кейін өтінімге ауысқан сәтте оның негізгі алдындағы тармақтарда, ячейкаларда негізгі мақсаты шығады. Қандай мақсатта ол НПФ-тан ақшаны аудару жөнінде өтінім беріп жатыр. Егер де жаңағындай выкуп жилья без ипотеки дегенді мысалға таңдаса, ол азамат астында қандай құжаттарды тапсыратын тізімі шығады. Сол себепті азаматтың банкке сол сәтте келіп жүруі қажет емес.
Яғни, манағы айтқандай, сатып, купли-продаж деп айту болады ғой. Сол документті сол жерде скан арқылы енгізіп, сол портал арқылы загрузить етіп, жүктеп, аударып жібереді. Егер де содан кейін отбасы банк осы рәсімнің барлығы заңды, орынды дұрыс десе, манағы басында ашылып кеткен арнайы шоттан манағы сатушының шотына жібереді. Белгілі бір екінші дәрежелі банктағы бір шотына аударып жібереді. Жақсы. Дәл осы тақырыпта біз әлеуметтік желіде көрермендерге сауал жолдаған едік. Дәл осы тақырып аясында көрермендер де өздерінің пікірін арасында сауалдарын да жолдаған еді. Енді сол пікірлердің тізбесін қазір өздеріңізге ұсынғымыз келеді. Экранға зер салыңыздар, құрметті спикерлер. Әркімнің маңдай тер еңбегі өздеріне берсін қалай жұмсаса да, өз еріктері жарғылмай. Сол пенсионный алу жыр болғаны құрсын, үй бағасы шарықтап барады. Қарапайым халықтың қал жағдайын көтереміз деген себеппен қалталылар үй алуға жақсы болды ғой. Кеше платформада ақаулар болып, көп арыздар белгісіз жағдайлармен қайта қаралды. Басқа банктер әлі бұл жүйемен жұмыс жасауға толықтай дайын емес. НПФ талап ететін қарыз және есепшот жөніндегі справкаларды көптеген банк қосымша ақшаға беруде. Көп нәрсе ойластырылмаған, тек қана отбасы банкі дайын, қалған банктермен дұрыс жұмыс жүргізілмеген. Күнде жаңа заң, мый ашыды, тиісті азғантай теңге қолдарына берілсін. Үй ал, емделдеме әркім өзі біледі, қаражатын не істеу керек екен, үйді қымбаттатудың амалы. Ертең осындағы ақшаны алып алмау, болашақта пенсия шыққанда кедергісі болмай ма? Я, орынды сауалдарда жолдапты. Енді өкінішке қарай бұл сұрақтардың жауабы да құпия болып қалайын деп тұр енді бүгіндікке. Десектен арасында пікірлерін білдіргенде болды. Жәнібек мырза, өзіңіз естідіңіз ғой, көрдіңіз. Үй ал, емдел, тағысын тағы демей, қолдарына берсін, әркім өзі біледі. Деуі дұрыс па жұртшылықтарда? Әрине, өзінің ақадал еңбегін өздеріне бергенде қалай жұмсаса да өз еркі берген дұрыс. Берген дұрыс еді. Тіпті болмаған жағдайда да, мысалы, манағы мен айтып кеткендей, бір кәсіпкерлік ашатын болса, мысалы, бұл жұмыс жасап отырған азамат, жұмыс қысқарып қалған жағдайда да өзінің кәсіпкерлік 30 миллионын салып бір трактор алып жалдап қоятын болса, ол біршама ол күнелтуге болатын еді. Егер де ол ауырып қалатын жағдай болғанда, егер де басқа жұмыстан шығып кеткен жағдайда, белгілі жағдайда, оны қосымша алады. Біздің елімізде жұмыс болу керек, экономикамыз көтерілу керек. Былай айтқанда, ол сол кезде салық та түседі. Сонда көптеген мәселелер шешіледі. Үйі бар адамға қайта-қайта алсаң да аласың, осыны алмасаң да аласың дейтіндей мағына болып тұр. Басқа 4-5 неден басқа, варианттан басқа ода мүмкіндік жоқ. Басқа нәрсінде. Әрине оны беру керек. Екіншіден тағы да мынандай қылуға болар еді. Мысалы, 30-дағы азамат 63 жасында зейнеткер шығады. 63 жасқа дейін ол мұғалім болсын, ол дәрігер болсын, анандай суманы жинай алатын еді. Манағы 10 миллионда алады, 20 миллионда жинау алатын еді. Соны есептеп, біздің ұлттық қорда да, біздің басқада да қаражаттар бар. Ол беріп отырғанда ол тегін беріп отырған жоқ, қарызға, несиеге беріп отыр. Қазір банктерге қарызға 30 жылға, 40 жылға, 25 жылға беріп жатыр. Сол сияқты манағы 30-дағы баспалы үй таба алмай жүрген адамға дәрігер алайын десе жетпейді. Сол адамдарға беруге болады. Бірақ ол адамға келісім шартқа отырса, егер де мен 60 жасқа неткенде мен осындай менің айлығымнан алынып отырады, түскен ақшам осы банкке кетіп отырады. Мана орнына қойылып отырады десе, автоматты түрде, онда бұл мәселе көптеген қарапайым жастарға да, басқа адамдарға да мүмкіндікті болар еді. Ал мысалы енді 60-қа зейнетке жасына келіп қалған адамға ол мүмкіндік пайда қаспас. Бірақ жаңадан отау құрып отырған, жаңадан жас жігіттер бар, 40-тағы жігіттер бар, олар әлі 20 жылдың ішінде сен осындай ақша жинай алмайсың деу мүмкін емес, ол жинайды. Сондай да варианттарын қалады. Меніңше, бұл заң әлі шикі. Бұл заң әлі жетілдіретін нәрсесі көп. Кешегі бұлай айтқанда, кеше отбасы туралы заң сияқты шығарып алып, сенатқа жіберіп алып, енді артынан шу шығарғанда қайта қараймыз деп жатыр ғой. Сондай дүние ертең
осы заңның кесірінен әлеуметтік үлкен мәселелер туындайды біздің елімізде. Үй мәселесі қымбаттауы, наразылықтар тууы, бірақ жаңағы шындығында жалақылар жетіп, үй алып отырғандарға біз қарсы емес, біз шын жүректен олардың үйлерін құтты болсын, мерейлерін аса берсін деп шын жүректен тілектеспіз. Халықтың бәріне болсын деген тілейміз. Бірақ дегенмен үкімет бұл заңды әлде қарайтын тұстар көп, оны қоғам белсенді ресінде бұл мәселені әлде талай көтереміз деп ойлаймыз. Бірақ бұл мәселе ертең үй алған уақытта тағы да осындай кездесетін болса көптеген кедергілерге тап болатындығын айқын. Иә, халықтың әл-ауқатын жақсартуда бұл заң әлде әлсіз деген пікір білдіресіз. Дегенмен де енді бұл заң күшіне енді екінші бір мәселесін айтып тілге тиек еттіңіз және оның шешілу жолдарында ұсыныстарыңызды айттыңыз. Жаңа бір пікір бар ғой, күнде жаңа заң мида ашытты, тиісті азғантай теңге қолдарына берілсін деді. Енді оның барлығы сайып келгенде бұл пікірдің иесі үйді қымбаттатудың амалы дейді. Енді үйлер аспандап жатыр, өзіңізде айттыңыз. Енді үкімет бұл тұрғын үйдің бағасын бақылауда ұстай алмайтынын айттыңыз. Десек те енді қоғам болып бұл мәселені шеше аламыз ба өзіміз? Әрине, заң, әрбір заң ол қоғамға қызмет ету үшін шығарады, адам үшін шығарады. Адамға пайдалы болу үшін шығарады. Егер де адамдарға, азаматтарға 10% процентіне пайдалы, 90%-ына зиян болып тиіп ататын болса, 91-92% дейтін болса, халықтың наразылығы болып ататын болса, халықтың ұсыныс болып ататын болса, жаңадан парламент қарап отыр, үкімет ол заңды кейінде қайтарып алады, өзгертулер мен түзетулер, ұсыныстар енгізуге әбден мүмкін болады. Жаңа менің ұсынысым, манағы ақшаға кәсіпкерлік ашуына болатын болса, онда ол адамға да тиімді, үкіметке де тиімді, және жұмыссыз жүрген адамдарға да тиімді, және содан салық түсіп, мемлекеттің дамуына да тиім болады. Немесе манағы 30-дағы жігіт, 3-4 баласы бар, үйге сыймай отыр, алайын десе жалақ, зейнетақы қорында ақшасы жетпейді, енді бұрын алайын деп жүреді, дегенмен екі комнаттық. Енді ол екі комнаттық, мысалы Ақтау қаласында қазір бұрын 10 миллион теңге болатын болса, ертең 20 миллион теңге болып кетуі мүмкін. А ол уақытта оныкі мына арманы күлге ұшады. Соның кесірінен тағы да түсінбеушілік, тағы да шаңырақтардың үстінде шайқалуы, әлеуметтік мәселелер туындауы мүмкін. Ең соңғы үміттің халықтың ұялам деген бұзып жібереді. Сондықтан да менің ұсынысым жаңдай жас жігіттерге, зейнеткерлікке шығатын 30 жыл, 20 жыл бар азаматтарға несие ретінде үкімет көмектессе мысалы болады. Сосын ай сайын зейнетақы қорындағы мынағы банкке тапсырып тұрсын. Сонда бұл сондай заңдар басқа да өзгерістер болып ататын болса, онда халыққа тиімді болар. Ал мен қазір елдің азаматы ретінде, қоғам белсенділесінде, олыс қоғамдық кеңестің мүшесі ретінде айтамын, бұл заң әлі шикі. Заң орында дұрыс, бірақ деталдары әлі дұрыс емес. Жақсы, жауабыңызға рахмет. Хабарласқан тағы да көрермен байланыста екен. Тікелей эфирге қосалық. Алло. Ассалаумағалейкум. Олексон қоймасындың. Бізді мұнада сұрақ болып тұрды. Отбасы банк деп жатыр. Жаңа бір үйде мысалға кілең, жаңа мұнайшыларға тиісті деп жатыр ғой. Бір үйде мысалға кілең бюджет саласында жұмыс жасайды. Оны әрқайсысында миллион, 2 миллионнан, 3 миллионнан бір. Мысалы оның бәрін жеке-жеке алатын болса, ол пәтерге жетпейді. Бір үйдің томаластары, бір әкенің 2-3 баласы. Солардың ақшаларын жинақталған жинақтағы қорындарын бәрін біріктіріп, бір үйін бөлек шығаруы, мысалы үй алуға пайдалана бола ма сол қаражат? Әрине. Жақсы. Әрине алуға болады, егер де ол жиналған қаражат жеткіліксіз болса үйді сразу алуға. Оны алғашқы жарна есебінде ипотека рәсімдеуге болады. Ипотекалық несиені рәсімдеуге болады. Немесе оған қосып кетейін, егер де жаңағы бюджеттік ұйымдарда жұмыс жасайды дейді, бір отбасының бірнеше мүшесі, егер де олар баспанасыз болған жағдайда, мысалға жас бір баспананың ішінде тұрады дейді да, үлкен отбасы, менің түсінуім бойынша. Егер де ол бала шағасы былай айтқанда бюджеттік салада жұмыс жасаса, және де юридически өзінің тіркеуінде баспанасы болмаса манағы азаматтарда, олар
жергілікті атқарушы органдарында үйге мұқтажбын деген жаңағы списке, жаңағындай бюджет саласында жұмыс жасаймын деген санат бойынша кезекке тұра алады. Сол кезекте тұрған азаматтар болса, егер де бұл мемлекеттік бағдарлама шаңырақ атты халық арасында 5-10-20 атымен белгілі бағдарлама арқылы алайын деген баспанасының бағасына байланысты 10% енгізу арқылы алғашқы жарнасын үйді алуына болады. Қаланың тұрғыны 15 миллионға дейін лимиті дейін, ал аудандардың тұрғындары болса 12 миллион теңгеге дейінгі үйлерді ала алады. Әрине тек жаңадан салынған жаңа құрылыстардағы үйлерді ғана ала алады. Өзге де бағдарламалармен танысып шарапатын көруге болады дейсіз ғой. Енді WhatsApp желісіне үлекші бірнеше хат келіпті. Қайырлы кеш, сұрағым, жинақталмаймын, тұра берсін, арнайы шот ашу міндетті ме? Депозит ашып салып қойсам не айтасыз? Бүгін алып алсам жинағымды, алда бірнеше жыл өткесін тағы жиналған соманы ала аламыз ба? Бірақ жас мөлшері тағы бар, сонда шексіз жалғаса береді деген сөз бе дейді. Жанпейс Мырза, не айтар едіңіз? Қандай кеңес бересіз? Заң тұрғысынан енді әзірге жеткілікті мөлшерім бар, бірақ әлі де алмайын. Немесе алып алғаннан кейін тағы қалған соманы алмайын. Айдын Мырза жауап берсе, негізінен сол отбасы банкке қатысты сұрақ сияқты. Сұрақты қайталайын ба? Қайталап жүріңізші. Иә. Жинақта алмаймын, тұра берсін, арнайы шот ашу міндетті ме? Депозит ашып салып қойсам не айтасыз? Өкінішке орай, мына басында сізге айттым, бұл зейнетақы қорындағы бөлінгелі жатырған қаражатты тек қана белгілі бір мақсаттарда ғана шығара алады, жұмсай алады. Бірақ олардың қатарында болашақта депозитке ақшаны жинап, болашақта үйді алам деген қадамы ол іске аспайды. Өйткені ол тек қана қазіргі таңда ғана іске асырып үйді алу жөнінде рәсімдеу керек болады. Яғни ипотекаға арқылы үйді қазір алу керек болады, немесе жеткілікті болса қазір де алу керек болады. Жақсы, осы ұқсаған сұрақтар бар. Атымда жер орын бар, соны інімнің баласы үй салу үшін алғысы келеді. Фамилиямыз бірдей бола ма екен дейді. Жоқ, өкінішке орай болмайды. Туымаластар бір бірінің үйлерін манағы айтып кеткендей зейнетақы қорындағы қаражатқа үйді ала алмайды. Жақсы. Пенсионныйдағы ақшам үй алуыма толықтай жеткілікті, үйімді алып басқа жаққа көшетін болсам үйімді сата аламын ба? Иә, манағы айтып кеткендей бағдарламаның басында айттым, егер де зейнетақы қорындағы жиналған сома үйді толықтай сатып алуға жеткілікті болса, ол кісі сол пәтерді, сол баспананы алады да, и манағы мораторий бар ғой, үйді сатуға болмайды 5 жыл деген, оған кездеспейді. Яғни ол үйді сатуына құқығы болады. Жақсы. Ассалаумағалейкум. Келесі жылы алсам бола ма деген сауал қойыпты. Әрине, болады деген жауап айтты. Иә, болады деген жауап. Қана осы жыл емес, келесі жылы. Өте жақсы ақпарат бергендеріңіз үшін рахмет. Азаматтарға ризамын. Қазақша жеткіздіңіздер, көкейімізде жүрген сұрақтардың жауабын білдік дейді. Барлық спикерлерге алғысын білдіріп жатқандар да бар. Зейнетақыдағы жинағым жетпейді. Оны сонда ала алмаймын ба? Үйге ремонт жасайын деп едім дейді. Мана айтып кеткенде, бұл бағдарламаның уақыт мерзімі бойынша шектеу жоқ. Болашақта бірнеше уақыттан кейін өзінің пороговый значимости өскеннен кейін артық сумасын пайдалануына әрине болады. Тек қана белгілі уақыт күту керек болады. Екі несием бар, несиемді жабуға бола ма дейді. Әрине болады. Жақсы. Тағы да көрермен бар екен байланысты. Қабылдалық. Кешірдесіз. Қабылдайық. Ассалаумағалейкум. Кешір. Мен мына қояйын деп отырған сұрағым, мына жаңағы көтерілген сұрақты, жаңағы әркім өзінің керек жарағына алуға бола ма деген сұрақты қалай, кімге барып айтса. Сосын мына екінші сұрағым, емге деді. Емге қандай емге әлі қарастырылып жатыр дейді. Мысалы, мен шетелге барып емделгім келеді, оны шөтті аудар жібереді, аняқтан қаралмаса ол шөт қалып қоя ма, қайтеді сонда? Қалай болады екен шетелге кететін адамға емге? Жақсы, енді ол сұрақтың жауабы да әзірге белгісіз. Қымбатты көрермен, әлі мынау емге пайдалану тұрғысынан жинақтың бір бөлігін айдың аяғына дейін құзырлылар бекітіп ережесін халыққа ұсынады деген жоспар бар. Дегенмен де енді біз де күтеміз, күткен бойдан ақпарат келгесін әрине жеткізуге өзіңізге асығамыз. Енді
хабарымыздың аяқталуына санаулы минуттар қалды енді Жанпейіс Мырза. Алып қосар ойыңыз болса, енді жоғарыда айтқандай, арнайы мекемеге тек қана мұнайшылар көптеп келіп жатыр дедіңіз. Енді Жәнібек Мырзаның да айтқаны сол, дегенмен де халық баспаналы болғаны жақсы, оны қызғанбаймыз деп десек те, шын мұқтаж отбасыларға бұл жүйе жемісін береді деп тағы да айта аламыз ба? Тап қазір өте мұқтаж адамдар бұл қиында болады. Мына заң шиклеу. 2020 жылы қазан айында мәжіліске заң түскен кезде біршама сын пікірлер айтылды. Қоғамға талқылау кезінде сол кезде айтылған ұсыныстар бар заңгерлер тарапынан. Үкімет үй бағасының өсіп кетпеуін қадаласа деп, жол бермесе екен деп, өйткен ертең үй алайын деп жүрген жаңағыдай адамдарға қиыншылыққа түседі депті. Сон үкімет өз тарапынан негізі қолға алу керек үйдің көтерілмеуіне шектеу. Қазір міне 25% дейтін өте масқара не қиын жағдай. Сондықтан бір реттесіру керек. Екінші жаңағыдай әлі шикілік жерлер көп. Халықтың арасында заң шыққалы бері бір үш апта өтті. Халық арасында түсініспеушілік пайда болды. Петиция дайындап жатқандар бар деп естідік бүгінгі жаңағы әлеуметтік желіде. Өйткені халық жаңағы наразылықтарға пайда болып жатыр. Барып тексереді, ақша жетпейді. Сосын тағы бір мәселе, маған бүгін осы бағдарлама келем дегенге жекеме көптеген сұрақтар келіп түсіп жатыр. Ауылдық жердегі көп адамдар қалай пайдаланатын, қалай кіру керек екенін білмейді екен. Отбасы банкке баратын болсақ, не арқылы кіріңдер деп айтады, өзінің арнайы жолдары бар, сол тетік арқылы кіріңдер десе, олар түсінбейміз дейді. Соған бір консультация береді, немесе түсіндіретін от жерлер ашылса екен деген ұсыныстар бар. Мана кім Айдын Мырза айтқым еді, және одан бөлек жаңа НПФ-ке сұрақтар бар еді біршама. Ол енді адам келмей қалды, оны сол енді сауалымыз көп еді негізі. Соны жаңа менде қалып қойған сұрақтар бар еді, оны енді уақыттың тығыздығына байланысты мүмкін кейінірек Айдын Мырза өзіме хабарлассам ба, әлде сізге барам ба, бір сұрақтар жауап берсеңіз, өйткені мен жауап беремін деп айтып қойған азаматтар бар еді. Сол жаңа реттестіру болсақ деген ой еді ғой. Жаңағы жағынан түсіндіріп, қалай не істеуге ұйымдастыру болады Айдын Мырза? Арнайы кеңес орталықтары. Дұрыс айтасыңыз, иә, соған мен де еске салып кеткім келіп отыр. Жалпылама енді қазір белгілі ғой, пандемияның уақытында банкке келу үшін онлайн брондау керек өзінің қолайлы уақыттарын. Сол себепті сырттан келген көп адамдар кіре алмай жатыр, өйткені брондар жоқ. Ал оған қарамастан қазіргі таңда осы қаланың ішінде қызмет етіп жатырған жаңағы не кеңес беру орталықтар бар ресми. Қай жерде? Солардың мен мекенжайларын атап өтіп кетейін. Ол жерге ешқандай да онлайн брон қажет емес. Сол жерде өзіңіздің жаңағы көкейіңізде жүрген сұрақтарға жауаптарын алып, ойыңызды іске асырасыңыз деген ойдамын. Кеңес алуға болады мамандардан. Әрине. Шығыс бір шағын ауданда орналасқан Маңғыстау сауда ойын сауық кешенінің бірінші қабатында 28-ші А шағын ауданындағы 12-ші ғимарат, яғни ескі БТА банктің ғимаратында, бірінші қабатында 28-ші шағын ауданда орналасқан Ақ Маржан сауда орталығында, 17-ші шағын ауданда Нұр Отан партиясының ғимаратында, 19-ші шағын аудан Хан Шайым тұрғын үй кешенінің бірінші қабатында, 8-ші шағын аудан 29-ші А үйі бірінші қабатында және де 29-ші шағын аудан Алтын Орда бизнес центрында орналасқан кеңес беру орталықтары бар. Сол жерге барып толықтай ақпараттарды алуыңызға болады. Баратын уақыттан айтып кетсеңіз, қай уақыттан қай уақытқа? Олар әр бизнес центр болсын немесе сауда орталығы болсын, олардың өздерінің жұмыс жасайтын уақыттары бар. Соған байланысты жалпылама айтқан кезде таңертеңгі 9-дан бастап кешкі 8-ге дейін баратын болсаңыз, сіз міндетті түрде сол жерден ақпаратты аласыз. Жақсы, бізге бүгінге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Өкінішке қарай көптеген сауалдар әлі де бар еді. Десек те енді бұл мәселеге қатысты алда әлде жүздесіп қалармыз, тағы да спикерлер толығады деген ойдамыз. Үлкен рахмет аға, уақыттарыңызды арнап студиямызға келгендеріңізге, жұмыстарыңыз жемісті болғай. Баспана мәселесі қашанда қоғамда өзектілігін жоймайтын проблемалардың бірі, десек те дәл осы аталған мәселе шешімін тауып әр қарға тамырлы қазақ, дәл осы маңғыстаулықтар, ел азаматтары пәтер кілтін алып қуаныш тойын тойласын деген тілегіміз бар. Аман болыңыздар.